Менің көлеңкем озып келе жатыр. Білесің ба, бұл сенің көлеңкең. Бұл сенің өзіңнің қара түсті егізің болып табылады. Көлеңке деген Медина, ол күн шыққанда, шам жанған кезде пайда болатын қараңғы бейне. Көлеңке кеттік Медина. Олай болса, екеуміз көлеңкенің көптеген құпияларын ашып көрейік. Екеуміз бүгін зерттеу барысында мына күн сағатына келіп қалдық. Күн сағаты бұл күн арқылы көлеңке түскенде біздің уақытты көрсетеді екен. Бізге қазір күн қай жақтан түсіп тұр Медина? Оң жақтан түсіп тұр, дұрыс айтасың. Ал оң жақтан түсіп тұрған күннің көлеңкесі арқылы бізде күн сағатында уақыт нешені көрсетіп тұр? 10-ды, иә, 10-нан өтіп тұр екен. Кәне олай болса сағатқа қарақшы, не бұл қанша болып тұр екен? Сағат бізде 10:30 болып тұр екен. Яғни күн сағаты уақытты дұрыс көрсетіп тұр, иә? Иә. Медина, күн сағаты арқылы біз не істеуімізге болады екен? Нені білуімізге болады екен? Күн сағат бізге уақыт көрсетеді. Сәлеметсіздер, менің атым Медина. Мен кішкентай зерттеушімін. Бүгін мен сіздерге қызық құпияны көрсетемін. Ол көлеңке құпиясы. Медина, қарашы, менің көлеңкесі? Қолдың көлеңкесі. Қолдың көлеңкесі. Апай қараңыз, қолымды қозғалсам, көлеңке де қозғалады екен. Көлеңке мені қайталайды екен. Қараңызды, шамды алыстатсам, көлеңке кішкентай қалды. Ал жақындатсам, үлкен пайда болды. Екеуміз достарымызға тағы да бір көлеңкенің сырын құпиясын ашып көрейік, иә? Ол қандай құпия деп ойлайсың? Қандай көлеңкенің түрі деп ойлайсың? Айта қойшы. Көлеңке театры. Дұрыс айтасың. Ол көлеңке театр екен. Көлеңке театрында біз қандай жұмыс жасаймыз? Көлеңке театрында біз ертегі сахналаймыз. Дұрыс айтасың. Көлеңке театрында біз ертегілерді сахналаймыз. Ал оны сахналау үшін біз көлеңке театрының артынан жарық беру арқылы, жарық пен шамның жарығымен қараңғыны пайдалана отырып, біз не істейміз? Көлеңке театрын сахналайтын боламыз. Ол үшін Медина, айта қойшы, біз жарықты ертегіні сахналау үшін көлеңке театрының алдынан берген дұрыс па, жоқ артынан жаққан дұрыс па жарықты? Артынан жаққан дұрыс айтасың. Медина, олай болса, кәне мен жарықты жағам, сен екеуміз бірігіп, осы бір ертегіні сондап көрейік, иә? Қандай ертегі сондаймыз олай болса? Шалқан. Дұрыс айтасың, шалқан ертегісін сондайтын боламыз. Кәне мен жарықты қосамын, жарықты дәл ортаға туралап аламыз, ал бастай ғой. Ескі жөніп өтеді. Баяғы заманда ата болды. Ата деген шалқан егізі. Маған шалқанды жылға? Шалқанды жылға көлеңке қызын шақырады. Маған да көлеңке қызын шақырады екен, дұрыс айтасың. Қызын. Сосын көлеңке итін шақырады. Мысықты шақырады екен. Мяу, не болды күшік. Біз шалқанды тартамайды, бізге көмектес, жарайды. Мысықпен бірге ары тартады, бері тартады, сөзін жыламай қарай. Сосын көмекке шыққанды шақырады. Сосын көмекке шыққанды шақырады. Пи-пи-пи-пи-пи-пи, не болды мысық? Біз шалқанды тартамайды, бізге көмектес, жарайды. Мысық ары тартып, бері тартып, жоламай қарады. Сосын құпиясын білдім. Енді сендер де біліп жүріңдер, достар. Сау болыңдар.